Кешар қымбатты көрермен, тікелей эфирде ұлттық арнаның ақпараты студияда қымбат Досжан. Бес әлеуметтік бастаманы жүзеге асыруға мемлекет 2 триллион 600 миллиард теңге қаражат бөледі. Бұл туралы бүгін Қазақстан Халқы Ассамблеясының 26-шы сессиясында президент Нұрсұлтан Назарбаев айтты. Биылғы сессияның тақырыбы осы елбасы жариялаған бес бастамаға арналған. Ол бес әлеуметтік бастама қоғамның әлеуметтік бірлігінің тұғыры деп аталады. Бұл тақырыптың ассамблея сессиясында қозғалуы бекер емес. Себебі халықтың әлеуметтік жағдайы жақсарған уақытта ғана қуатты мемлекет құруға болады. Енді осы бес бастаманы жүзеге асыру үшін ассамблея мүшелері де атсалысады. Қадағалау жұмыстарын жүргізіп, мемлекеттің әр тиынының мақсатты жұмсалуына бақылау жасайды. Осындай мүмкіндік беретін жаңа мазмұндағы заң жобасы елбасы қол қойған. 26-шы сессияда президент тағы қандай міндеттер жүктеді, алдағы қандай жобалар жүзеге асады. Тілшіміз Ғабит Ұзақбай рет-ретмен баяндайды. Мемлекеттің артық қаржысы және жинаған қоры болған жағдайда ғана ірі жобаларды жүзеге асыралады. Бес әлеуметтік бастама осындай сенімге негізделгендіктен халыққа жарияланды. Елбасы ассамблеяның бүгінгі сессиясында да айтқан сөзім берген уәдем орындаусыз қалмайды деп қадап айтты. Ол үшін елдің бірлігі мен тыныштығы керек. Сонда ғана басталған істі еш кедергісіз соңына жеткізуге болады. Сол себепті де Қазақстан үшін ең құнды байлық бірлік пен ынтымақ. Осының бәрі тәуелсіздік жылдарында Қазақстанды түрлі бәле-жәледен сақтап келе жатқан елдігіміздің бой тұмары, ел бірлігін қасиет тұта білгеніміздің арқасы. Әйтпесе, өздеріңіз қазір біліп көріп отырсыңдар, дүние жүзінде көгінде туы, төрінде билігі болса да бірлігі қашып, бүгіні бұлдыр, болашағы бұлдыр болған қаншама мемлекет бар дүниеде, оны көріп отырсыздар. Біз осыны берік ұстанып, мызғымас ынтық бірлігімізді, таусылмас ырыс берекеміздің бастау етіп, сеніммен қадам басып келеміз. Осы жолдан таймауымыз керек. Осы бірлікпенен жүретін болсақ, барлық қиындықтарды игереміз, халықтың әл-ауқатын жақсартуға қызмет істейміз. Қазақстанның бірнеше жылдарға жоспарлаған мемлекеттік стратегиялар бар, бір ізге түскен даму жолы бар. Бірақ соған қарамастан әлемдегі жағдайларды ескере отырып, жаңа жобаларды жариялауға тура келеді. Почему были выдвинуты 5 новых социальных инициатив? Не үшін жаңадан 5 әлеуметтік бастама көтерілді? Оның 3 негізгі себебі бар. Біріншіден, 2010 жылдан бері қарай елдердің іргесі шайқала бастады. Тәуелсіз елдердің ішкі жұмысына араласу, сыртқы күштердің әсері жиілеп кетті. Ел ішінде әлеуметтік бірліктің жоқтығы және ұлттың ұйысып ынтымақта болмауы тағы бар. Ал ғаламдық тәжірибе көрсетіп отырғандай, әлеуметтік бірлігін күшейтуге күш жұмсаған елдер ғана қуатты мемлекетке айналып отыр. Біздің жаңа бастамаларымыз осыған арналады. Екіншіден, қазір экономиканы ескі жүйемен жүргізсек одан ұтыламыз. Сол себепті жаңа тенденцияларды ескере отырып, экономикалық жаңғыру жұмыстарын жүргізуіміз керек. Цифрландыру, өнеркәсіп өндірісін және еңбек өнімділігін арттыру керек біз. Сол себепті жаңа әлеуметтік бастамалар жаңа экономиканы жүргізуге күш салады. Үшіншіден, көп ұлтты мемлекет ішінде әлеуметтік және ұлттық мәселелер болады. Менің 5 жаңа әлеуметтік бастамам халықтың барлығына бірдей қызмет көрсетеді. Әсіресе әлеуметтік жағынан аз қамтылған азаматтарға және жастарға бағытталған. Сол себепті осы мәселені ассамблея сессиясында қарауды ұсындым. Әлемдік дағдарыс салдары да көп елдің қазынасын төмендетті. Халқының әлеуметтік жағдайын көтеруге де мүмкіндіктері азайды. Бұл ретте Қазақстанның өз ерекшелігі бар. Әлемдік жағдайлар ешқашан назардан тыс қалған емес. В чем главная особенность нашей социальной политики? Біздің әлеуметтік саясатымыздың басты құндылығы неде? Біріншіден, ол жалпы азаматтық және жалпы ұлттық негізге құрылған. Біз әрқашан Қазақстан азаматтарының құқығын тең дәрежеде қорғап келеміз. Бәрінің бірдей мүмкіндіктері бар. Екіншіден, біз ғаламда болып жатқан жағдайларды назардан тыс қалдырмаймыз. АқШ және Еуропа елдеріндегі мультимәдениет саясатының салдарын көріп отырмыз. Әрі қарай не болады? Сауал мен күмән көп. Ал біздің бағытымыз айқын және көпке үлгі боларына сенімдімін. Саяси аренада үлкен тәжірибесі бар елдерде тығырықтан шығар деген үміттеміз. Үшіншіден, өзіміздің прагматикалық шешімдерімізді көрсетуіміз керек. Әлемдегі этникалық жағдайларды ескере отырып, өзіміздің ішкі саясаттағы стратегиямыздың дұрыс екеніне сенімдіміз. Біз өз азаматтарымызды кез келген жағдайда бөліп жаруға жол бермейміз.
Міне бес әлеуметтік бастама азаматтардың жай ғана әлеуметтік мәселесін шешетін жоба емес. Жеке тұлға ғана тек бүгінгі күнімен өмір сүруі мүмкін, ал мемлекет пен билік халқының болашағы үшін жұмыс істейді. Жарияланған бес бастаманы елбасы осы жиында да жан-жақты нақтылап түсіндіріп берді. Первая инициатива открывает новые возможности приобретения жилья тем, у кого его нет. Решает проблему доступности жилищной ипотеки. Мы все хорошо понимаем значимость жилья для благополучной жизни. Поэтому я и поставил эту программу на первое место. Особо важно, что возможность ипотеки по новым условиям получит каждый работающий казахстанец. Мы все посчитали. Двухкомнатные квартиры 50-60 квадратных метров, чтобы его получить и рассчитываться по ипотеке. Если двое работают, это будет очень малая нагрузка для семейного бюджета, который сможет обслужить теперь продленную на 25 лет дешевую ипотеку. При этом первоначальный взнос не будет превышать 20%, тогда как рано было до 50%. А это миллионы наших граждан. Екінші бастама салық жеңілдігі. Айлық табысы төмен азаматтардан мемлекет тек 1% көлемінде салық ұстайды. Нәтижесінде табысы сәл де болса артады. Негізі мұндай қадамға баруға кез келген елдің әлеуеті көтере бермейді. Үшінші бастама мемлекеттік оқу гранттарын көбейту. Елбасы өз сөзінде бізде заңгер мен экономистер артығымен бар. Енді техника және IT саласындағы жаңа мамандар қажет екенін жеткізді. Касается доступности, качества высшего образования. Мы увеличиваем число грантов более чем на треть, особенно по техническим специальностям. Здесь у нас как раз есть дефицит. Мы вводим новые предприятия, осуществляя индустриализацию, а там нужны кадры. Последние годы все захотели быть юристами, экономистами, их уже подготовлено у нас достаточно. Наше образование в стране с каждым годом качественно растет, поэтому логично, если абитуриенты и казахстанцы сделают выбор в пользу именно казахстанских вузов. Кроме того, данная инициатива – это мое конкретное поручение – решить проблему студенческих общежитий. Они должны стать не просто местом для ночлега, полноценной базой для нормального проживания и учебы. Төртінші бастама шағын несие беру жобасы. Осы уақытқа 60 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінеді. Өзін өзі жұмыспен қамтылғандар мемлекеттің тіркеуінен және арнайы кәсіптік оқу курстарынан өтсе, пайызы төмен несиеден құр қалмайды. Здесь наша цель – развитие предпринимательства среди самозанятых и безработных. Я говорил уже, что у нас есть так называемая категория самозанятых. Неизвестно вообще, что это такое. Во-первых, они, в общем-то, работают, чего-то зарабатывают, особенно в сельской местности, и они нигде не числятся. Они налоги не платят, пенсионные отчисления не делают, и в то же время такие. Мы должны, из-за этого мы отложили введение обязательного страхования, медицинского страхования, чтобы с ними разобраться. Поэтому я поручил правительству увеличить охват льготным микрокредитованием 2 раза. Особая значимость программы для села, о чем я говорил, для этих людей. Убежден, когда человек имеет свое дело, он твердо стоит на земле. Национальная палата Атамекен сейчас проводит очень хорошую работу. Обучает людей, как начать бизнес. Вы думаете, что каждый сидит возле телевизора, читает газету, знает, какие законы, где, куда ходить. Не так. Люди занятые. И вот Атамекен взялся за очень добрую работу. Они готовили и подготовили немало людей, которым теперь надо работать. Но нужен стартовый капитал, чтобы начать свое дело. Вот эти микрокредиты как раз в первую очередь они и получат. Бұл жерде елбасы ассамблея мүшелерінің де тәжірибесін атап өтті. Алғашқы шағын капиталмен кәсібін бастап үлкен жетістікке жеткендер бар. Бесінші жоба және ең ауқымды жоба солтүстік аймаққа газ жеткізу. Мұнай газ кеніштері орталық және солтүстік аймақтан алыста жатыр. Сол себепті бүгінгі күнге дейін алыс аймақтарға құбыр тартуға қаражат жеткен жоқ. Теперь пришло время расширить внутреннюю газификацию. Как вы знаете, мы будем строить новые газопроводы. Центральный и Северный Казахстан. Старт проекта состоится уже в июле текущего года.
В результате миллионы казахстанцев получат в своих домах голубое топливо. Осы бес бастаманың жүзеге асуына бақылау жүргізу Нұротан партиясына тапсырылды. Партиямен қатар Қазақстан Халық Ассамблеясы да жобалардың жүзеге асуын қадағалай алады. Ассамблея туралы заңның жаңа жобасына президент күні кеше қол қойғанын мәлімдеді. Енді жарияланған бес бастаманы жүзеге асыру үшін мемлекет 2 триллион 600 миллиард теңге қаражатты тауып отыр. Яғни барлығы жоспарланған қаражаты есептелген. Бұдан бөлек ассамблеяның 2025 жылға дейінгі жаңа тұжырымдамасын дайындау тапсырылды. Ал осы сессия өтіп жатқан Бейбітшілік және Келісім сарайына республикалық достық үйі мәртебесін беруді ұсынды. Өйткені ел ішіндегі достық, ынтымақ пен бірлік тұрақты дамудың кепілі. Создать государство одно, но удержать это государство от всех перипетий внутри и вне – это самая огромная задача. Кең байтақ территория 14500 шақырымға созылған шекараның амандығы мен тыныштығы үшін көрші елдермен достық қатынастың да маңызы зор. Әлемдегі алып үш державаның екеуі Қазақстанның көршісі. Бәрінің тілін тауып, ел ішіндегі берекені сақтау оңай шаруа емес. Мы имеем дружественное окружение. Наши близкие, огромные соседи – Россия, Китайская Народная Республика. Россия – это исторический наш сосед, и, как говорится, Богом данный. И до нас жили, и мы живем, наши дети будут жить в соседстве, в дружбе и понимании друг друга. Мы построили очень близкие отношения, как образец межгосударственных отношений между Россией и Казахстаном. Мы верны этому принципу, и мы должны его соблюдать, потому что это отвечает коренным интересам Казахстана. Уверен, что и для России тоже. Шүкір, достық байланысымыз Қытаймен де жақсы. Ағайындас оңтүстік көршілерімізбен де алыс-берісіміз жақсы. Сыйластығымыз жоғары. Президенттің өз атап өткендей, енді осыны тек сақтай білу керек. Ғабит Ұзақбай, Айқын Бекетаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Президент телерадио кешенінің көмегімен. Қазақстан Халық Ассамблеясының 26-шы сессиясының телевизиялық толық нұсқасын бүгін біздің арнамыздан сағат 22-де көре аласыздар. Сан ұлтты ұйыстырып отырған Қазақстан Халық Ассамблеясы өткен жылды жемісті қорытындылады. Еліміздегі 1071 этномәдени бірлестік 2017 жылы 15 мыңға жуық іс-шара өткізді. Оған 300 мыңнан астам адам қатысқан. Бірлестік жанында 135 жастар ұйымы жұмыс істейді. Сондай-ақ 1391 орталық, клуб, үйірме, басқа да шығармашылық ұжымдар әр ұлыстың тілі мен әдет-ғұрпы мәдениеті мен салт-дәстүрінің сақталуына, ең бастысы елдегі бірлік пен татулықтың бекем болуына үлес қосып отыр. Елбасының бес әлеуметтік бастамасы бірлік пен ынтымақтың берік тұғыры. Мемлекет басшысының қатысуымен өткен сессияға қатысушылар осылай деп ой білдірді. Биылғы шараға қатысушылар әлеуметтік бастамалардың оң нәтижесін сөз етіп елбасыға алғыс білдірді. Әсіресе баспана, жатақхана жайы көбірек айтылды. Қазақстан Халқы Ассамблеясының 26-шы сессиясында сөз сөйлеген ерек тұлғалармен тілшіміз Жазира Досмағамбет тілдесіп келді. Тегі әртүрлі болғанымен тілегі бір, қаны бөлік болғанымен жаны бір. Қазақстанды мекенеткен барша ұлт пен ұлыстың арман мақсаты үндес, ол елдегі бірлікті сақтау. Татулықтың тал бесігіне айналған Қазақстан Халқы Ассамблеясының елбасының іргелі істерін дамытуда қосып келе жатқан үлесі зор. Елдегі бірлік пен ынтымақ, қоғамдық келісім соның нақты дәлелі. Оксананың ұлты орыс болғанымен ойы қазақ. Қазақ тілін ана тіліндей ардақтайды. Орамды да ойлы сөздерді оқығанды жаны сүйеді. Қазақтың бас ақыны Абайдың өлеңдерін қара сөзін жаттап сөздік қорын байыды деп отыр. Қайғы келсе қарсы тұр, құлай берме. Қызық келсе қызықпа, оңғаққа ерме. Жүрегіңе сүңгіде түбін көзде, сонан тапқан шын асыл тастай көрме. Оксана секілді дарынды жүрегі қазақ деп соғатын талай бүлдіршінді тәрбиелеп, өнерлі ұядан ұшырған Наталья Романова. Ол бүгін елбасы алдында алғашқы болып сөз сөйледі. Ұлағатты ұстаздар мен ардақты аналар атынан алғыс айтты. Елбасының бес бастамасы әр оқушыға, әр атанаға үлкен серпін бергенін қуана жеткізді. Ассамблея предлагает новый проект. Қазақтану. Ассамблея «Қазақтану» атты жаңа жоба ұсынады. Бұл бірегей жоба қазақ халқының мәдениеті, төл өнері, тарихынан хабар береді. Жалпы ұлттық құндылықтарды насихаттайды.
Біздің ойшылдарымыз, философтарымыз, жазушыларымыз біздегі татулықты, елбасының бес бастамасын айтқаны дұрыс. Елдегі бейбітшілікті паш етсін, әрдайым менің Қазақстаным деп, мақтанышпен айтып жүрейік. Бүгінде еліміз бойынша 500 мыңға жоқ студент бар. Олардың 140 мыңдайы Алматыда білім алады. Алып шаһарда оқитын 23 мың тәлімгерге жатақханадан орын қажет. Бұл мәселе президент тапсырмасымен шешімін тауып келеді. Жоспарға сәйкес 2020 жылға дейін Алматыда 20 жатақхана салу көзделіп отыр. Әрине, өзіңіз білесіз, қаладағы баласының жағдайы жақсарған соң ауылдағы ата-ананың да көңілі тоқ болады ғой. Жайлы болады көңілі, алаңдамайды дегендей. Сіздің тапсырмаңызбен көлемі екі есеге жуық артатын шағын несиелер олардың тіршілігін оңдауға сеп болады. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы. Баласына оқуға көмек. Иә. Әке-шешесіне қаражаттың өмдеуге көмек. Солай? Әрине, әрине, екі жақты көмек. Жатақхана болмаса жататын үйге кім келеді, әке-шешесі болмаса? Екі жаққа бірдей пайда. Иә, материалдық та, моральдық та көмек болады. Иә. Президент жүктеген 7-20-25 бағдарламасы дер кезінде іске асып, халықтың баспанаға деген қажеттілігін толық өтеді. Елбасы алдында сөз сөйлеген ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышев мұндай пәтерлердің кімге, қандай талаптарға сүйеніп берілетіндігін баяндады. Жобаны арнайы құрылған баспана ипотекалық компаниясы іске асырады. Елбасы бастысы бағдарламаның қарапайым тұрғындар үшін қол жетімді болуымен қатар түсінікті, ұғынықты болуын тапсырды. Национальный банк выкупит, отдаст деньги. Самое главное, дать деньги, чтобы строило жилье. Вот и все. Людей не интересует, что это дело. Поэтому, видите, за кадром осталось, когда мы подходили к этому. Каждый пункт пяти инициатив по нескольку раз мне пришлось собирать и обсуждать. Первый ответ – денег нету. Я говорю, есть деньги. Как нету денег? Есть деньги. Вот нашлись, видите? Теперь председатель Нацбанка, главный в этих делах, говорит о том, что перед вами всеми, что мы выполним. Это очень важно. Вот жилищное, это очень важно. Ну, Руслан Ильич, мы выполним эту программу. Все будет готово. И люди во второй половине 2018 года будут обращаться в банки. И если все будут соответствовать тем критериям, получат кредит по программе 7-20-25. Бүгінгі сессияға Қазақстанды туған жерім, отаным деп білетін десе де, қызмет бабымен түрлі себептермен шетелде жүрген қазақстандықтар қатысты. Соның бірі қаламгер Сергей Лукьяненко. Оның бақытты балалық шағы қазақ жерінде өтті. Әкесі орыс, анасы татар болғанымен қазаққа жүрегі жақын. Мне никогда не забыть. Қазақстан менің жүрек түкпірімде. Қазақтың салт-дәстүрі, әдет-ғұрпы, тарихы менің әр шығармамнан көрініс табады. Менің өмірден түйгенім, бірлігі бекем елдің болашағы баянды. Бір тұтас халық бола білген мемлекеттің асарасуы алда. Мен бүгін қонақ ретінде шақырылдым. Әйтсе де бұл менің отаным деп білемін. Қазақстанды туған жерім деп мақтанып, оны әлемге танытып жүрген талантты жанның бірі Диаз Мұсалимов. Бүгінде алып Американы бағындырған өнерпаз 1991 жылы Семейде дүниеге келген. Оқудағы үздік жетістіктер үшін Барак Обама атындағы шәкіртақыға ие болған. Қазір Нью-Йорк университетінің профессоры. Диаз әлемге әйгілі боксшы Головкиннің жекпе жегінде қазақтың ән ұранын шырқап, талайдың таңдайын қақтырған. Алтын күн аспаны, алтындан даласы, ерліктің дастаны. Еліме қарашы, ежелден ердеген даңқыма шақты ғой, намысын бермеген қазағым мақта ғой. Әлеуметтік бастаманың әлеуеті зор. Бұл шын мәнінде әлеуметтік жаңғырудың ауқымды бағдарламасына айналды. Одан әрбір адам зор үміт күтеді. Осылай деген Қазақстан Халқы Ассамблеясының 26-шы сессиясына қатысушылар бір ауыздан арнайы үндеу қабылдады. Ассамблея мемлекет басшысының әлеуметтік бастамаларын тұтастай қолдап, оларды жүзеге асыруға атсалысатынын жеткізді. Осылайша бірлікті ту етіп, жаңа өмір мүмкіндіктерін әлеуметтік пен ұлттық игіліктің жаңа үлгісін жасауға уағдаласты. Жазира Досмағамбет, Айқын Дәлел, Қуан Шабуов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ассамблеяның биылғы сессиясына қатысқан делегаттардың саны көп. Жасы да жасамысы да жиналып, өткенге көз жүгіртіп, келешекке жоспарларымен бөлісті. Қазақстан қоғамының даму кезеңдеріне қатысты ойын ортаға салды. Жаһанды жайлаған індеттерге бірге қарсы тұрып, ел дамуына сүбелі үлес қосуымыз керек деді. Индира Бегайдар делегаттармен әңгімелесті. Көктен тілемен, бірлігім ол көптен тілемен.
Ассамблея. Бүгін Қазақстан халқы Ассамблеясының 26-шы сессиясына қатысқандардың пікірі осыған саяды. Бүгінгі таңда елімізде түрі басқа болса да тілегі бір, тілі басқа да болса да жүрегі бір, 30-дан астам ұлт бақытты өмір сүруде. Элина Паулидің әкесі орыс, шешесі татар, күйеуі неміс, ал өзін ол қазақтың қызымын деп есептейді. Достарының бәрі қазақ. Ұлттық өнерді дәріптеп, еліміздің атын әлемге танытқысы келеді. Қазақша жаңалықтар қайраймыз. Менің әкем орыс болса да, оның ең сүйікті теледидары бұл айтыс, айтыс көрім. Шешем қазақ мектебінде жұмыс істейді. Қазақ тілі менің екінші туған тілім деп айтуға болады. Менің екі қанатым бар. Әкемнің тілі, анамның тілі, ал өзіме сенімділікті қазақ тілі береді. Ең бірінші бақытым халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал Атсали Медиковтың ұлты шешен, Байнақ Алматы облыстық шешен Ингуш қоғамдық мәдени бірлестігінің құрметті төрағасы. Кезінде жер аударылғандардың ұрпағы ретінде қазақ халқына даналығы көрсеткен мейірімі, жанашырлығы үшін алғыс айтатынын жеткізді. Бақдәулет қайда барасың деп сұраған кезде, ынтымағы жарасқан жерге, ынтымағы жарасқан елге барамын деп айтқан екен. Мінекей болатын болса, бізде бүгін ауыз бірлікті бар, тыныштықты бар, ынтымақты бар, сол ынтымақты іздеп жүрген бақдәулетті бар. Максут Тагиров Қазақ-Британ техникалық университетінің түлегі. Бірнеше тілде көсіле сөйлейді. Қазір Максут кәсібін ашыпты. Бірнеше адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Мемлекет қолдауына алғысы шексіз. Мен орыс мектебінде оқыдым да, университет ағылшын тілінде оқыдым. Қазақ тілін мен көшеде балалармен сөйлеп, былай үйрендім. Головкин сияқты айтайын, папа курд, мама курдянка, мен қазақпын. Жуырда елімізде «Жаңғыру жол» атты республикалық жастар қозғалысы жұмысын бастаған еді. Оған Максим Спатка жетекшілік етеді. Ассамблеяның тарихында алғаш рет құрылған ұйымға барлық этномәдени орталықтардың жанындағы жастар ұйымдардың бас қосылып біріктірілді. Қазір республикалық деңгейде ғана емес, аймақтарда да штабтар ашылыпты. Максим алдағы мақсатымыз айқын, жоспарымыз ауқымды деп отыр. Біздің ең басты мақсатымыз ол ұлтқа, дінге, тілге қарамай жастардың бас қосуын және де жаңғыру жолы деген атымыз бар. Сол атымызға сай жұмыс істейміз, яғни жаңғыру, жаңғырту процестері бойынша барлық нақты жобаларды іске асырудамыз. Келген делегаттардың көздерінен от жылылықты байқадық. Олардың ұлты әртүрлі болғанмен отаны бір. Мақсат мүддесі ортақ. Олар татулық пен бейбітшілікті басты орынға қойып, бақытты бағалай білген Қазақстанның тұрғындары. Қазақстан халық ассамблеясы бүгінгі таңда конституциялық орган болып табылады. Бүгінгі күнде ұлтаралық татулықтың алтын қазығы болып есептеледі. Ұлтаралық татулықты нығайту, еліміздің ары қарай дамытуға барша ұлт уәкілдерінің үлесін қосу Қазақстан халқы ассамблеясының негізгі мәселесі болып саналады. Қазақтың қанында бар достық деп ойлаймын. Ассамблея деген сөз өзі ауыз бірлікті, достықты, татулықты елдің бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығаратындығына алып кеп саяды. Қаймағы бұзылмаған Қазақ жері көп ұлтты мемлекет. Қиын қыстау уақытта арып ашып жеткен өзге ұлт өкілдерін өзекке теппей, өзінің бір туған бауырындай қабылдап, жатсынбай, жақын тартты, бауырмашылдығын көрсетті. Елімізде тұратын барлық этнос өкілдері алғысын айтып, бейбітшілікті қалайды. Индира Бегайдар, Қуанша Буф, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Елімізде 130-ға жуық ұлт өмір сүреді. Статистика агенттігінің мәліметіне сүйенсек, жыл басындағы санақ бойынша Қазақстанда халық саны 18 157 000-нан асқан. Халықтың негізгі бөлігін қазақтар құрайды. 12 250 000, пайыздық үлесі 67.47%. Одан кейінгі орында орыстар 19.76%. Содан кейін өзбектер 3.18%, әрі қарай украиндар 1.53%, ұйғырлар болса 1.46%, татарлар 1.11%. Қалған ұлыстар саны халық санының 1%-ына жетпейді. Елімізде жан саны 100 000-нан асатын 9 этнос тұрады.
Ассамблеяның кезекті сессиясы жылдағыдай концертке оласты. Бұл жолы салтанатты шараның көркін төрткіл дүниеге таныла бастаған жасталантымыз Димаш Құдайберген ашты. Сондай-ақ концертте Станиславский және Немирович Данченко атындағы Мәскеу музыкалық театрының солисі жерлесіміз Станислав Ли ән шырқады. Айта кетерлігі, Станислав осыдан 20 жыл бұрын өзімен қатарлас жас өнерпаздармен бірге елбасымен суретке түскен еді. Бүгінде оған президент пен дүйім жұрттың алдында Россинидің Севиль Шаштаразы операсынан Фигара ариясын орындау бұйырды. Жалпы Қазақстан Халқы Ассамблеясының 26-шы сессиясына арналған концертте түрлі ұлт пен ұлыс өкілдері өнер көрсетті. Әртүрлі ұлт өкілдерін бір арнаға ауысқан бұл шара еліміздің бірлігі, берекелі, тірлігі мерекелі екенін тағы бір мәрте дәлелдей түскендей. Елімізде 40-қа жуық кәсіпорын ауаны ластап қоршаған ортаға зиянын тигізіп отыр. Бұл ішкі жалпы өнімнің кемуіне де тікелей әсер етеді. Экологиялық жағдай қандай болса, экономикада солай болатынын Нобель сыйлығының лауреаты Саймон Кузнец дәлелдеп берді. Әлемдік ғылыми зерттеуге біздің экологтар да зер салды. Қазақстан экологиялық ұйымдары қауымдастығының президиумының төрағасы Әлия Назарбаева жаңа экологиялық кодекс тұжырымдамасына ұсыныстарын таныстырды. Ол жаңа кодексте жасыл экономика термині заңдық тұрғыда бекітілуі тиістеді, бірақ бизнесті экологиялық талаптармен матап тастауды ұсынбаймын, тек мемлекет жасылдану жолына түсуге мүмкіндік жасауы керек деп сөзін түйіндеді. Сондай-ақ экологияның сан саласына сапалы сараптама жасай білетін сауатты мамандар даярлау көзделген. Қауымдастық пен энергетика министрлігі арасында ынтымақтастық меморандумына қол қойылды. Экологиялық мәселелерді шешудегі қоғамдық ұйымдардың үлесін жоғарылату, яғни тікелей қатысу осында, яғни талқылауларда бір-біріміздің ұсыныстарымызды қабылдау, түсіну, одан бөлек бірігіп, яғни бір қорытынды шешімдерді қабылдау. 17-ші және 18-ші мамыр күндері әлемнің үздік саясаткерлері, экономистері, бизнес өкілдері мен басқа да елеулі тұлғалар елордада бас қосады. Биыл Астана экономикалық форумында әлем елдерінің экономикалық жағдайы, өндіру мен тұтыну, көз алдымызда болып жатқан технологиялық революция жан-жақты талқыланбақ. Биылғы бас қосу негізінде Global Challenges саммиті де құрылып отыр. Астана экономикалық форумына Пан Ги Мун, Джим О'Нил, Франсуа Олланд, Стив Возняк сынды ата әлемге әйгілі тұлғалар қатысады деп жоспарлануда. Халықаралық шараға қатысу үшін форум Astana.org сайтында тіркелуге болады. Жүзден астам ұлт пен ұлыс өкілдері ұйып отырған қазақ елі біздің ортақ отанымыз. Бұл елімізде саны жағынан 3-ші орындағы өзбек бауырларымыздың атынан сөз алған мәжіліс депутаты Фахриддин Қаратаевтың пікірі. 100 мыңдаған өкілі бар өзбек бауырларымыздың тыныс тіршілігі жайлы келесі материалда. Аз уақытта 1-ші мамыр біздің елде бірлік пен ынтымақтың символына айналып үлгерді. Ал бірлік бар жерде тірліктің болатын қазақ тегін айтпаған. Көп ұлтты Қазақстанның берік бір қабырғасын қалап тұрған қауым ол өзбек бауырларымыз. Қазір Қазақстанда 600 мың өзбек өмір сүреді. Бұл дегеніңіз бүтін бір Атырау облысында өмір сүретін халықтың санымен пара-пар. Мәжіліс депутаты Фахриддин Қаратаев қазақ елі мыңдаған өзбектің отаны деп ойтиды. Осы жерде бақытын тауып, өрім бұтағын өрбіткен өзбек бауырларымыздың алаш қайтар алғысы шексіз. Еліміздегі тыныштық, бейбітшілік, келісім бұл барлығы осы дара саясатының арқасында. Сондықтан бұндай мәселеде ешқандай әңгеме болу мүмкін емес. Бұл енді бұдан артық бұл. Енді бұдан артық бізге, мысалы, еліміздегі барлық халықтарға бірдей осындай жағдай жасалын. Ассамблеямыз құрылып, ассамблеяның жұмысы қандай дәрежеде бүгінгі таңда атқарылып жатқандығы баршаға аян.
Бүгінде сан салада қызмет ететін бауырларымыз еліміздің өркендеуіне үлес қосып келеді. Мердиер Махамбаев оңтүстікте көпір құрылысына қажетті жарақтарды өндіретін кәсіпорын иесі. Қазірдің өзінде ондаған көпір салып, жергілікті халықтың батасын алған. Сайрам ауданы, Ордабасы ауданы, Байдыбек ауданы, Төлеби аудандарында, тағы басқа бір қатар аудандарда көпір құрылыс жұмыстарын жүргіздік. Құрылысқа қажетті темір-бетон заттарын өзіміз өндіреміз. Халқымызда құдық қазған, жол салғанмен бір қатарда көпір салудың сауабы мол екені айтылады. Міне осы жолда өзімнің шет елде алған білімімді, жинаған тәжірибемді қолдауға тырысудамын. Көп ұлтты Қазақстан халқы үшін 1 мамыр мейрамының тарихи миссиясы мен саяси идеологиялық маңызы ерекше. Себебі баяғы таптық мейрам қазір көптің ұлттық мерекесіне айналды. Олда болса, ешкімді алаламайтын алаштың асыл қасиеті, әрі биыл құрылғанына 26 жыл толған Халық Ассамблеясының алған асуы. Ғабит Бөкенбай, Айқын Дәлел, ұлттық арна. Бүгінгі ақпаратымызды зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.